Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü mau әлеуметтік желіден келіп атқан сұрақтарымыз бар. Осыны айтып кетсек, талқылап. Осыдан шамасы 25 жыл бұрын бір газеттен оқығаным бар. Агасфера Велик Мученик деп аталатын болу керек бұл газеттің аты дейді. Есіме сақталғаны жеткізейін дейді. Гонконг қаласында дейді. Храм ішінде бір жазушы кездестірген кісі сұхбатқа көндіріпті. Бұл кісінің бейнесіне басқалардан қарағанда ерекше болу керек дейді. Көне киім, шаршаған шаштары өскен дейді. Сонда сол кісі айтқаны, қанша рет өзімді өлтірсем де қайта тіріліп, бұл өмірге қайта алып келемін. Вулкан бұлқатын, бұлқатындай, соған құлап, күл болып, су тисе қайта тіріліп отырмын дейді. Дұрыс, ұйқыда жоқ, осылай жүрем, сандалып дегендей. Бақилық бола алмай дейді. Бақилық бола алмай жүрем дейді. Тағы бір жерден оқығаным, Иса пайғамбар крес арқалап қиналып келе жатқанда бір кісіден жәрдем сұраған. Бұл кісі бас тартып, итеріп жіберген, ренжіткен болу керек дейді. Сонда Иса пайғамбар айтқаны онда осылай жүресің келесі келгенімше деп деген болу керек дейді. Сұрақ, осында шындық бар ма? Құранда 5-ші сүре 15-ші аятында байланысы бар ма дейді. Енді бұл мындай жаза болса сол адам кешірілді ма дейді. Енді мынау осы тақырыпта айтып кетсеңіз. Жақсы. Бұл енді қай сұрақ болсын жалпы Құран деген енді қазір айтады да дін туралы анау дін, мынау дін деп әр қайсы өз енді осы дінге бір пәтуа беріп атады да біреулер дін керек емес деп жатыр, біреу не. Құран деген Алланың сөзі, сол ең барлық діннің тұжырымдамасы ғой. Інжілді растайды, Тәуратты растайды, Забурды растайды, оған дейінгі пайғамбарлардың бәрін Құран растап тұр. Тек бұл жерде Құранды біз түсіне алмайтынымыздың, біздің Құранды тек мына осы өзіміздің сол жазылғанға қараймыз да, соның бәрі осы сол дін дейміз. Бірақ айналып келгенде ол сол арқылы саған асылатын есік тұр да, кітап тұр ар жағында. Құраннан 10, 20, 30 қанша есе екен, есе сол кітаптар түсіндірмесі тұр. Осылай жалғаса береді. Ол кітаптар көбейе береді. Яғни Құран арқылы кітабына жалғаным. Сондықтан қазақ халқы негізі кітап берген халық қой. Яғни мына айтылып жатқан осындай мен жаңа бір кісіні кездестірдім, ол жаңа осындай мен жаңағы вулканнан да өттім, сонда да өлілмей жүрдім. Құранда ол туралы айтады да, сендер өлем дейсіңдер, бірақ өлілмейсіңдер дейді да. Сендердің бейнелеріңді өзгертемін деген да. Сендерді біздің дейді, біз деп айтады да, біз сендердің бейнелеріңді өзгертіп, білмейтін өмірге қайтын алып келеміз дейді да. Құранда ашықтан тұр да, сендер дейді жаңағы екі рет азап көресіңдер дейді. Сосын жаңағы 42-ші сүре, 42-ші сүре деп тұр, ей Раббым, мені екі өлтіріп, екі төрттің дейді. Ясин сүресінде, 36-ші аятында тұр, жаратылған адам жер басады дейді. Айналып келгенде осы барлық осының тұжырымы нақты білімі қазақта тұр да. Білімі де тұр, оның тәжірибесі де тұр, оның әрі де тұр. Бірақ енді біз енді оны ата бабаларымыздың сол кезінде айтып кеткен, енді оны түсіне алмаймыз. Ал егер де шынында адамның жаратылысыменен бітене қайнасатын біздің бір адамның өзінде жаратылыстың барлық негізі қуаты адамда тұр. Адамды жер бетіне сол қуаттарды қорытып жарыққа айналдыру үшін, бір тұтас қуатқа айналдыру үшін жаратқан екені. Құранда айтты, жындармен адамзат дейді. Сендер бір қуатпен жер мен көктің арасынан өтіңдер қолдарыңнан кезі дейді. Өте алмайсыңдар дейді. Сендер жер мен көктің арасынан өтіңдер дейді. Өте алмайсыңдар, бір қуатпен бірақ дейді, бір қуатпен өтіңдер дейді. Бір алла деген сөз қой енді, бір қуатпен. Яғни біз барлық қуаттардың бәрін
соны бір қуатқа айналдыру үшін. Енді барлық қуат болғанда қандай? Бізде адамда екі бірліктен тұрады да. Біреу сол мына жын қуатымыз, екіншісі жан қуатымыз. Соған негізделеді. Сондықтан енді енді ол екі ортада тұрған тағдырыңыз бар, ол аруақтық қуат. Біздің барлық ісіміз, тағдырымыз, бүкіл дейтін бәрі ол аруаққа айналады. Сондықтан енді бізде ақыретке қанда кісілігіміз пайда болады, сосын періштелігіміз. Болды осы екі деген жинді. Сонда біз малдан да басқа бүкіл жаратылыстан да хайуаннан да бәрінен де біз сонан қуат алу, соны өңдеу керек біз сол үшін. Яғни оны Құранда айтқан аманат жүктер деген. Сол мына өндірілген, барлық сол өңделген, әртүрлі деген өткен, солардың бәрі сол қуаттар сөйтіп-сөйтіп келеді де мына біздерге сол аманатты меңгеру, яғни сол жүктерді меңгеру аманат болып табылады да. Яғни біз осы қазір тамақ ішіп, тәнімізді өсіріп, білім осылардың бәрі неге мейтіні? Бұның бәрі дайын қуаттар алаң бізге соған тән арқылы біз тамақты малды да жеп жатырмыз, құсты да жеп жатырмыз, хайуанды да жеп жатырмыз, шөпті де жеп жатырмыз. Осылардың бәрі қуат біз соны нені өсіріп жатырмыз сонда? Біліп жатырмыз сол. Сол үшін біз сол жанымызды өсіруіміз керек. Біз сосын міне ақылымызды көбейтуіміз керек. Біз қайратымызды өсіруіміз керек. Қайрат. Күшіміз ғой енді сол қайрат. Сол қайрат сөйтіп алып, сол өсіруіміз керек та. Ақылды енді ол Алла Тағала сол біздің жанымызды, қайратымызға деген сайын ақылымызды солай Алла Тағала оны өсіріп отырады. Біздің істеген амалымызға қарай Алла Тағала қосып отырады ақылын. Нұр ғой. Нұр отырады, сол біз соны ақылға айналып отырамыз. Сондай өсіруіміз керек. Енді сол енді онымен тоқтап қалмайды ғой. Сонымен бірге енді біз не істейміз? Сол аманат қуаттарды, жүктерді меңгеруіміз керек. Сол жүктерді меңгеруге сол үшін сол мына дінге лайық өмір сүруіміз керек та, Алланың түсірген бұйрығына. Яғни біз құл болуымыз керек. Біреулер айтады да енді мен дейді құл болмаймын, мен ешкімге құл болмаймын дейді да. Өзім дегенмен жүремін дейді. Жүрек онда сен өзің дегенмен жүрем бәрі. Сен бір айтуы біреуге соған сен мұқтаж боласың мейлі. Кімге болса да. Сен қазір енді осы біз осы тек дүние тіршілігімен айналатын болсам, сенің енді ең ақша байланып тұрады. Иә, мен өз басымнан өттім ғой. Сен ақша сенің ең болады да. Себебі сен сол ақшаға табынасың. Ақшаң болса, сен өзіңді осы керемет сезінесің, сондықтан сен ақша үшін сон барына баруға дайын тұрасың да. Ақша табу үшін тек саған не айтса да ақша табу керек. Қалтаңда ақша көбею керек. Сен ақшаның құлысың, дүниенің құлысың. Құл деген сол, сенен соң, себебі сен соған қызмет жасайсың енді. Таусылмасың. Сосын сен оны кәдімгі үйге, пана, банкке, әр жерге тығып, сақтап, соны өзің күзетесің. Өйткені ол сен ақшаң болмаса білесің, дүние тіршілігің бәрі тоқтап қалатындай көресің да. Енді сол сияқты әркімнің де қазір отқан барлық биліктің бүкіл әлем сол ақшаға қызмет жасап жатыр дүниеге. Бірақ енді сол ақшаның ар жағында тұрған соның өзінің соның егелері бар екен, сол соның қожайыны бар екен, сен соған қызмет жасап жатқан дүниесің де. Сол жетпейді де. Иә, сол ақша байлықтың қожайыны Ибліс қой. Ибліске беріп қойған. Ол енді Інжілде айтады. Иса пайғамбар сол тауға шығып, 40 күн ораза ұстап жатқан кезде, сол кезде Ибліске айтып, сен таста мынауыңды қой. Мен де көрсеттім, менің бар байлығым берейін саған. Сен бірақ мынауыңды таста депті. Сен маған құл бол деген ғой. Жоқ депті, мен тек қана бұл мен адамдар ол нанмен ғана, енді оның негізі нан ғой, адамдар тек нан ғана, мен Құдайдың сөзімен қоректенеді деген да. Құдайдың сөзімен де қоректенеді. Мен сол үшін жаттым, маған Құдайдың сөзі керек, яғни нұр керек деген ғой енді. Сосын айтты, яған жарайды, сен Құдайға айналатын болса, сен Құдайың онда сені құтқара ма екен әне жүр депті да мына. Аны мен ненің үстіне шығарайын деп сен. Жаңа шіркеудің үстіне. Сен сонан секір депті да. Құдайым сені құтқарар ма екен деп. Жоқ депті. Оны мен қожайынды мен тексере алмаймын деп. Мен құлымын депті да. Сол ғой енді. Сен құл болғаннан кейін сен қожайынның несін тексере алмайсың оның ар жағында. Сен оған сен міндет қыла алмайсың. Сен құлсың. Құл деген сол. Сондықтан енді
Bunun ar жагында не тур? Мына Кудайга кул болу деген. Кудайга кул болу деген сен Кудайга сен кул болсаң, сен кул экеніңді сол дәрежеге жетсең, сен барлығын нен қожайыныңа тапсырасың да. Сен енді сен ақшаны сол мен қарным ашып қалады, мен ақшам таусылып қалады деген сен оны өткені оны сенің қожайының саған керек ақшаны реттеп отырады. Реттеп отырады. Саған мөлшерде қанша мөлшерде керек, соны реттеп отырады. Sen sol ana densaulşılığın sen bärin Kudayğa tapsırasın da. Bıraq en sen sol Kudaydın buyurğan tapsırmalarını orındawın kerek. Eger sen bir jamanlıqqa tüsüp bir diqlatın bolsan, onda bilesin sen demek bul Kudaydın tapsırmasını orınday almay qaldın. Son din degen osı qo endi. Quranda Allah Taala körsetip tur qo endi tapsırmasını. Sen bulay qılsan azap berem. Munan jamanlıq qılsan bulay qılasın. Sen mana tapsırmamın jür boldı. Egen men dep tur da. Тәңірің мен Алладан басқа тәңір жоқ деп тұрды ғой. Сендерге шапағат жіберемін, періштелер түсіремін, бәрін жағдайын жасаймын деп тұрды. Жерден көктен, ама жұлдыздан көктен түсіремін, жерден өндіріп беремін деп отыр. Сен тек осы қағидамен жүр дейді да құлыс. Міне, енді осы құлыс бол біз сол жүктерді меңгермейміз. Өзімізше еркін жүргіміз келеді. Сөйтеміз де біз ол жағы өбіске қызмет жасап кетеміз соңғын. Сол дұрыс құл болмағаннан кейін Алла Тағаланың өзің сол бұйырған сол жазасын өлесің жаң. Өлем дейсің, өле алмайсың. Алла сені солай боқтан жаратты ма? Сен кез келген бейнеге өзгертеді да. Кез келген бейнелерін өзгертемін дейді сенді. Сені ол хайуан қыла ма? Алла Тағала сені басқа жаратылыс қыла ма? Сені немесе сенің түріңді өзгертіп сені еркегін әйел қыла ма қайттан? Әйел болсаң сен еркек қыла ма? Немесе сені ол азап беру үшін сен мына осындай қазақ болдың енді. Сол қазақтықтың өзін сен меңгергің келмеді. Сайқымазақ болып кәдімгі мен Европа боламын, мен анау боламын, мен өзі қалай болып сол қалай өзім сүремін, маған тек дайын керек деп жүрдің. Сен сол уақыт сосын алатта сен анау тек қана өзіңнің күні түні еңбегіңменен соған мұқтаж болатын сондай тайпалар бар ғой. Соған жіберіп қайтадан оятады ма? Ол Құдайдың ісі. Сондықтан өле алмадым жаңағын айтып тұрған мен вулкан болдым онан өттім деп тұрғанның өзің бәрі астары сол мен өле алмадым бәрі қайта айналып мен сол Құдайдан қашып құтыла алмадым деп отыр да міне көрдің мен қашып құтыла алмадым бәрі деп сосын енді жаңағы Қиса пайғамбар бар дейді да ол Қиса емес крест арқан ол енді Иса Иисус дейді оны Қиса қазақ жерінде өмір сүрген қазақ жерінде келіп сосын үйленген ұрпақтар тараған ол оның барлық деректері бар башылады сол енді Иисус ол енді сол енді қайтып мен келгенше жүр деген сөз сендерді жаңағы сол мына тозақ түсіп өле алмайсыңдар деп тұрғанда сен азап өмірге келдің ба сен сенен сонан өзің түземедің немесе саған жақсы өмір берді сен оны өзіңді өзің сол ғана теріс қарай жүрдің сосын болды сені е Раббым екі өлтіріп екі тірілттім деген сен қанша жылдан қайтадан айналып келе бересің да соны қарсылық соны жеңу үшін келе бересің жүктерді аманаттар сол аманат орны иә сөйтіп қайта ол Құдай солай айналдырттауы мүмкін сол бет мен келгенше енді қазіргі болатқан қиямет мезгілі яғни өзгерістің заманы бұл жерде енді қазір біз енді ертең біз қайтадан қазақ болып келеміз енді жоқ бол түгел өзгеріске келіп отырмыз біз осы қазіргі осы келіп жатқан әлемді осы қарлап жатқан осындай жатқан бәрі осының бәрі белгілі бір өзгеріске қазір осындай жағдайға енді тіптен біз үйреніп алғанбыз осындай бізге жаңа қабат үй керек осындай бір дайын су керек баяғыдай су тасуда осының бәрін қойдық қой енді ал енді сол көбісі сондай жандарда ол бар ауыр қазабы бар басқа өмірге өтетін шығар басқа планетаға баратын шығар бізден де төмен планеталар бар ғой соған дайындап жатыр ма айналып келгенде мына әлем қазір өзгергісіге түседі әлем қайттан жаңғырады әлем бетінде енді тек біраз уақытқа дейін таза өмірді сүретін сондай қалыптастырады жола береді қазір күліп мазақтап отырғандардың бәрі ертең мұның бәрі бір ақ минутта оны түсінбей де қалады да қазір осындай енді қарасаң енді Қытайдың өзінде
күн бір енді қанша олардың жаңағы адам өлтіретін крематорий дейді ғой, оның қаншасы барын білмеймін де. Бір 30 шақсы бар ау деген оның, оның да көп шығар мүмкін. Соның біреуінің айтады да, бір қаладағысын күніне 500 ақ адам өртейді деген. Ойлаш? 500 адам. 500 адам күніне өртейді деген. Соған дейді, мен ғана дейді, туысқаным өлді дейді. Кезекке тұрып қойдым деп тұр да, бір аптадан кейін келеді менің кезегім дейді. Қара. Бір аптадан кейін кезегім келеді. Ал енді күнделікті қосылып отыр ғой. Енді сол бүкіл Қытайдағы қанша күншілік, қаншалықты адам күнде өртеніп отқан. Ал енді ол қараса енді сол азапқа сені ол өзгерту үшін Қытай қылды да. Себебі неге? Сенің күнің бәрі өртеніп кеткеннен кейін болды, сен ол жерде сен Қытай жерде тұрақтай алмайсың, сен басқа жаққа кетесің қалып. Қытай сонда соңғы нүкте болып тұр да. Одан кейін енді сен мүлде басқа жаратылысқа айналасың. Осы өртеу дегеннің өзін сондай ғой енді. Өртеу дегеннің өзін де. Енді ең қарап отсаң осыны мына бір жаңағы ханның айтты, өзірін айтты да. Мәңгілік бір жаңағы ақиқат, мәңгілік өзгермейтін. Осында ең жоғарғы ақиқат не соны тап депті өзірін айтты. Соның ақиқат не ол? Біз сол ақиқатты білгіміз келеді. Барлық нәрсе сонан басталу керек деп та. Ақиқат. Соны тап, сосын ең жалған нәрсе не? Ең жалған нәрсе не? Соны тап. Ең сен төмені ғой енді. Ең жалған нәрсе сол не ол? Ақимақ сол ақиқатқа қарамағасы нәрсе дегенде. Сосын айтты, сосын ең биік адамдарда болатын бір ең биік сондай нәрсе деп тұр. Қандай ол іс? Ба әлде сол, ол соны тап дегенде. Үш ақ күн уақыт берім, үш күн болмаса сен ажалың жетеді деген ғой. Сонда ол енді үш күн әр жұрттан сұрайды, ойланады, сөйтіп жүріп, ақыры оны ертін білмейді, таба алмайды, соны қашат қой менің өлгенше. Онан да өзім, өз ажалыммен өлейін, қанның қолынан өлжегенше деп. Сөйтіп келіп, бір жерге шаршап, ағашқа сынықтап атса, қойшы келіп көреді, қараса, күйімнің бәрі жақсы, мынау жақсы. Мұның шамасы бұл жақсы кісі ғой бұл деп қояды, о неғып жатсың деп. Сосын біраздан кейін айтыпты енді оны тұрып. Осындай мен енді сол қанның өзірін қашып келе жатырмын мен табылмадым деп. Ой соны білмейсің бе? Сосында бірінші сұрағын айтты осы. Өмірдегі ең жаңағы биік сол ақиқат не деген да. Сонда білмейсің бе? Ол өлім ғой депті. Одан басқа ақиқат, ең жоғарғы ақиқат сол. Сонда біз өлімнен келеміз. Жаңағы сол тұр ғой ол, ақиқат қой оны. Сол өліммен ғана өлшену керек та. Сонда барлық, мысалы мен ақиқатты айтып жүрмін дейді дұр та. Сен айтқан ақиқатың, сен мына сол жаңағы мәңгілік өмірге беретін нәрсе болу керек. Немесе сен сол ақ өліммен өлетін болуың керек. Яғни дұрыс өліммен өлетін болуың керек та. Яғни сен өмірге қайттан қаратын өліммен байланысты болу керек та. Ақиқаттың бәрі сол. Қазір айтады, мен ақиқатты айтып жүрмін дейді та. Дүниенің тіршілігін айтады да ақиқатты айтып жүрмін дейді та. Біреудің ана деген мен ақиқатты айтып жүрмін, астарлы ақиқат деп кәдімгі отыр да. Ол адамның, ол енді өліммен байланысты ғой, оның адамның ол жанымен байланысты болу керек. Адамның ол мынау тұрған ақылмен байланысты болу керек. Адамның ола рухани болса мына кісілігімен байланысты болу керек. Адам рухани, сол адамның рухани жағдайын сондай өзгертетіндей, немесе сол ақиқат деген сондай болу керек. Енді айтты да, жарайды, оны бұл енді екінші сұрақ осындай, ең жалған нәрсе деген ғой. Тақылыпты қой, сонда білмейсің ба? Ол деген дүние емес пе осы деп та. Бұдан арты біз сол бәрі бұдан тастап кетпей жалған емейіне ертең қанша сен дүние жинап бәріне бәрі қалады емес пе дейді да. Алып кете алмайсың. Алып кете алмайсың, кем алып кете алмайсың деп. Қалай жалаңаш келдің солай кетесің депті да. Одан артық не жалған керек саған деп та. Сонда білмейсің ба деп та өзір болып. Қой сонау таң қалып, шындап мына қарапайым нәрсе екен ғой деп. Сонда қой қазір сол бүкіл біз мына ел билікті ауыстырамыз да бай болып кетеміз. Анан мұнайды ана кеше Атыраудан көтеріліп алды. Мына жердің астындағы мұнай ол біздік болу керек дейді. Осының бәрі жалған ғой. Көрдің бе әбілестің айдақ болған. Сонда әбілес сондай көшеге шығарып кәдімгі ашуландырып неғып отыр ғой кәдімгі. Біз бары қазір айтамыз, біз жалғанды айтамыз да деп. Біз жалғанды ақиқат деп кеттік сонда.
Қарасай енді оның бәрі қалады, оның бәрі артында өлім тұрған жоқ. Керісінше бұруға бақ. Я, сен қалай өлетініңді, сен қалай бұл өмірден кететініңді ойламайтын болсаң, сен не керегі бар осының бәріне? Соған қызмет жасамайтын болса, сенің ұрпағыңа, сенің осындай мына қалайда рухани сен жақсы тұрың жағым жетілу үшін, егер сол дүние қызмет етпейтін болса, сен ғана құр машина беріп, мен жұрттан артық болып, артық тамақшым деген бе? Жалған. Жалған? Жалған ғой, бәрі жалғанды. Мінеке. Сосын таң қалып тұрды. Олай болса, үшінші сұрағыма жауап тапты. Ең биік нәрсе не деп тұр енді ол? Біздің осы адамзаттың өзің істеу керек ең биік нәрсе деп. Жоқ, оны айтпаймын деп мен саған. О дүниемді үрейін депті. Жоқ айтпаймын. Мен байлық жоқ, оның жалған қайтем мен дейді. Өзі біліп тұрып сені жалған дүниені алам ба депті. Айтпаймын деп. Сосын қоймаң ғой енді, мен құтқар енді деп. Жарайды деп, а мен ана итім бар еді, төбет. Соны ана несі бар анау. Ит аяғы бар. Соған тамақ құйып беремін, ішесің бе депті итпен. Итпен бірге. Ішем депті. Сонда айтамын деп. Сосын тамақ құйып беріп, соны ішіпті. Сосын барып отырып айтып, міне депті. Міне өзің дәлдеп отырсың депті. Сен алдыңа мақсат қойдың ғой, осы үш сұрақты қой. Сен өмірің соған тіреліп тұр ғой. Сен сол үшін көрдің бе? Еш күміспен тамақшан, үй таяқтан тамақ ішуге сен келісіп отырсың. Бұдан артық биік нәрсе жоқ деп адам алдына қойған мақсатыны. Көрдің бе? Сонда біз әр қайсымызда өзіміздің бір мақсатымыз болу керек та, биік. Бір биікке жету. Сол биікке жету үшін біз соның бәрін құрбан ететіндей дәрежеміз көп те өзіміз. Міне қазіргі. Мына қазіргі соны Алланың елші айтып кеткен ғой. Бәрі қамсы. Енді қарап отсаң, сахабалардың бәрі оны не үшін соғысты? Не үшін соғысты? Олардың бәрінде де сол сахабаларында олардың бәрінде арттар күнәлері бар. Ал көрдің бе, Алла Тағаланың хикмет арабтарға түсіргенінің өзіне неге түсірді? Себебі олар қаншама өздерінің қыздарын жерде көмді, қанша неден өтті, күнәлі екендерін түсінді, енді қарасаң, оған енді қарасаң, Інжіл де келмейді, енді құтқарылайын десе, Інжіл де келмейді, Тәурат та келмейді, Забур да келмейді, сол кезде Құран түсті қағидасы. Құранда ғана тұр да, мінекей. Сендердің өмірге қайта-қайта келетіндерің бәрі қағидасы мен Құран түскеннен кейін соны ол аяттарды солай оқылғаннан кейін жәннаттық алаң сыйы бар екенін, соны осы ақталатын Алла жолында болсын, мал жанымен соғысқан, сосын олар жан беріп жан алысты ғой. Қалайды? Мінекей, не үшін істен? Мәңгілік өмір үшін да? Мәңгілік биік мақсат қойды ғой. Мәңгілік өмір сүрем, осыдан ер бетінде осындай қаламын деп сөйтіп қойды да, сонан кейін сөйтіп соғыстан келіп, я айтқан, ой сен Асылбек былай соғысты, ана тоқ көрген былай қылды деп, бәрі қарап отқан сосын айтты. Тоқтаңдар деп, сендер бір-бірің қабырғаларың сөгіп өтсіңдер деп та. О, қалай сонда деп, сендерді бұдан да зор күрес тұр алдарыңда соғыс күтіп тұр дегенде. Ол не дегенде, ол нәпсілеріменен соғыс деген. Мінеке осы жерден, мінеке сол жерден аяқталады. Сонда Алланың елшісі, нәпсі деген, енді нәпсімен сен қазір біздің күресіп отқан, бәрі нәпсімен күресіп отырмыз ғой. Иә. Не үшін күресіп отырсыңдар? Өздерің білесіңдер ме соны? Нәпсімен не үшін күресеміз біз? Бойымыздағы жаңағы жамандықты жағу. Енді жа дұрыс сон. Сонда Құранда тұр ғой. Ай тазарған нәпсі жәннатыма кір дейді да. Тазартып. Құлдар арасына кір дейді. Өзің тазартып дейсің. Сен нәпсі деген сен сол алатын сыйың, Алланың көмесі, сыйы сонымен тұрған нәпсімен байланып тұр ғой. Соған жету керек соның. А нәпсі деген сол жан. Тазарған кейін жанға айналады. Көрдің бе? Сол аманат жүктердің ішіне Алла Тағала сол жанның қуатын жасырып қойған ғой енді. Сонан жан пайда болады. Біз өзімізге керекті жанды өндіруіміз керек та. Міне сонда. Сен сондай биік мақсатың, сен жанды бол, жанды болсаң, сол жаның арқылы сен жәннатқа кіресің да. Сондайды жәннаттарды мен жанменен, мүміндердің жанымен айырбастап алдым дейді та. Көрдің бе? Сенде Алланың берген жаны бар. Сөйтті Алла саған жанды берді, бірақ ол өз берген жанды өз алып қояды. Сенің мүмкін емес ол, Алланың мүмкін. Сондықтан адамзатқа ең берген, ең қонды, сол биік нәрсе ол жан деген нәрсе. Жанды көбейту. Енді сен сол кісінеңді ұрпақ өмірге әкеліп отырсың. Егер де сенде жаның әлсіз болатын болса, ол сол болмайтын болса, сен өмірге ұрпақ келмес еді. Қырында қазір көбісіңді, мысалы,
Европаның елі жан тоқтап қалғанда бала тумайды. Ортада қазақтар жанды болғасын кешегенін 7 8 9-ны. Біз көп көп балалы болғанымыздың өзі жанмен байланыс. Біз аналарымыз жанды болған ғой. Әкелеріміз де соған байланысты жанға қосын қуат болған. Міне, осы соған байланысты. Енді біз қазір қасаң көпсі я бала жоқ, бала болғанның өзі кемсітіп болады. Неден пайда болады? Жаннан пайда болады. Жанды дүрен алмайды. Міне. Биік мақсат сол болу керек. Қазір осыны түсініп атқан жоқ. Не? Кеш қайш еш қайсың енді? Жан жоқ жерде сенде дінде жоқ енді болды. Әр адамның дін жидейді, дін аман келдім дейді. Ненің амандығы? Жаныңның амандығы. Енді сенің жаның дінің ғой. Дін деген енді дін деген жан болып тұр ғой. Иә. Міне дін әркімнің өзінің діні бар. Сол дініңнің шамасы сенің жаның үшін қуатты шамасы. Енді оны қалай аттайсың? Нәпсіден аттайсың. Нәпсіге егілмей, ана кезгелген тамақ ішіп жүріп, аузына келген оттап жүргендердің бәрі оның жаны, өндірген жаны хайуандық деңгейдегі. Ең үлкен жан адамдық. Немесе біреулер жәндіктің деңгейде дейін түсіп кеткен. Осындай да деңгей. Жанның, оның жаны шамасы. Сосын енді ол сол жанмен өмір өткеннен кейін ол хайуан болмаған деген болады. Дұр ғой енді. Мүлде жансыз өте алмайсың, жанмен өтесің, бірақ сен сол жаның, сен ем болса, сол сенің жаның быт-шыт болып жәндіктерге айналып кетуі мүмкін да. Құрт құмырсқаға. Сосын солардың бәрі өлгеннен кейін жиналады, сөйтеді де қайттан бір үлкен жәндік болып өмірге келесің. Өмірге жәндік болып келесің сен. Сен өйткен өндірген жаның сол. Яғни сен бейнең өзгереді, білмейтін өмір. Сөйтіп сол жәндік болып, хайуан болып, сөйтіп барып, сонан кейін барып, Алла Тағала саған қарызға тағы жан береді. Ол қарыз саған. Қарызға басың жоғалтпайды деді ғой. Сол жанның егесі ол басыңды, басыңмен байланысты. Ол сенікі емес. Қазір қалсаң сол жанды береді де, сен сол жан арқылы Алла Тағала тағы мүмкіндік береді. Өтеуге. Өтеуге. Бірақ ана жаның сенің нәпсің ол. Міне, сенің нәпсің ол. Сонда сол нәпсі деген ол мінез. Нәпсің мінез. Соны мінезің сен нәпсіден туындайды да. Соны Шәкәрім атамыз айтқанда, мен төрт ұлым бар деген. Біреуі былай еңбек еткен жақсы көреді. Біреуі ұйықтаған жақсы көреді, біреуі тамақ ішкен жақсы көреді деген. Сол төртеуі төрт ұл деген де. Әке шешесі бір деген. Тәрбиесі бір неге деген де. Себебі оған не? Төртеуіне төрт түрлі осындай Алла Тағала нәпсіні беріп тұр ғой мінезді. Нәпсіні солай береді да. Міне жүк деген сол. Мінді ез дейді ғой. Табанмен. Соның бәрі табанмен байланысты. Міне осы тұрған осы Құранның да құпиясы осында тұр да. Құранның да құпиясы міне мар нәпсіні тәрбиелейтін барлық жағынанды толық тәрбиелеп оқығатын мына сол аяқтың майсығы Мұхаммед пайғамбар ең соңғы. Сондықтан енді онан кейін пайғамбар жоқ болды. Інжіл ол сенің жаның тәрбиесін жоқ інжілде. Інжілде рух, ақыл. Інжіл тұрған ол ақыл, ақиқат. Сондықтан інжіл бәрінен биік тұрады да. Тәурат, Тәурат ол сол енді Құранды қайталады дейді. Сол жанның негізі ол Құдай берген жанды қалай күту сол неғылы ол тәурат. Құдайдың берген мен жан. Сондықтан Раббымен тілдесу дейтін оны. Ал енді сенің бүкіл жаңағы қайратың, бүкілдің бәрі ол Забурмен байланысты. Сенің жының, шайтаның, бұның бәрі сол меңгеру кісілігің. Ол Забурмен байланысты. Құран солардың осы үш кітаптың дайын негізін басын қосады да, сөйтіп нағыз нәпсінің тәрбиесі Құран мен байланысты. Соны бейінде айналып келгенде осыған кеп тіреді. Мінекей сол реинкарнацияда бәрі де Құранда тұр. Мұхаммед пайғамбардың өмірге үшірген оны аятпенен дәлдеп көрсетуге болады. Мынандай мынандай аяттар деп. Yeah.
Altyazı M.K.